Саламатсыңдар ма? Бүгінгі тақырыбымыз экологиялық құқық бұзушылыққа қарсы қылмыстар, яғни сол қылмыстардың түрлері, мазмұны, басқа да жаңағы жалпы сипаттамасымен соның жан-жақты қарастырамыз. Жалпы экологиялық қылмыстар дегеніміз, бұл дүние жүзі бойынша бүгінгі алаңдатып отырған кейбір жағдайлар, дүние жүзі бойынша көптеген заңдар қабылданып жатыр. Бұл өте күрделі тақырып деп танимыз бұл экологиялық қылмыстарды. Сондықтан біздің қылмыстық кодексіміздің, яғни 14-ші тарауында экологиялық қылмыстық құқық бұзушылықтардың бірқатар түрлері қарастырылып өткен. Енді бұл тұста біздің қарастыратынымыз экологиялық қылмыстық құқық бұзушылықтар деп ол Қазақстан Республикасының заңнамаларында қарастырылған экологиялық құқық тәртібі, ол жерде қоғамның экологиялық қауіпсіздігіне қол сұғушылықпенен жасалатын және қоршаған табиғатта, яғни ортасы немесе адам денсаулығына бір қандай да бір үлкен елеулі зиян келтіретін жағдайларды әрекетін танып білу. Экологиялық қылмыс деп, яғни экологиялық қауіпсіздік, оның ішінде қол сұғатын, қоршаған табиғи ортаға елеулі зиян келтіру, денсаулыққа үлкен залал келтіру, кейде адам өміріне зақым әкелетін және оны реттелетін қамтамасыз ету жөніндегі үлкен қоғамдық қатынастар мен іс-әрекеттерді танимыз. Сонымен қатар көптеген қоршаған табиғатты қорғау ісіндегі тәртіп пен табиғат ресурстары тәртіппен, яғни оны пайдалану жолдарын өзгертетін Қазақстан Республикасының заңнамалары және халықаралық нормативтік актілер мен келіссөздер толық сәйкес келетін қоғамдық қауіпті заңсыз қылмыстық жасалуға әрекет ететін деп танылады екен. Соныменен бізде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде қарастыратын экологиялық тұрғыдан қауіпті химиялық немесе биологиялық заттарменен жұмыс істеу барысындағы экологиялық талаптарды бұзу. Бұл бір елеулі, аса маңызды, яғни назар аударатын жағдай. Экологиялық тұрғыдан әулетті, яғни қауіпті қандай да бір химиялық немесе заттарды өндіру барысында, оны тасымалдау барысында, көмуге немесе пайдалану, олармен жұмыс істеу кезінде экологиялық талаптарды бұзу. Егер бұл іс-әрекет айтарлықтай залал келтіретін болса, енді қандай да бір әкеліп соғатын болса зардапқа, қылмыстық жауаптылыққа тартылады екен. Бұл қылмыстың, жаңағы айтылған қылмыстың, яғни нақты объектісі заңмен қорғалатын қоғамдық қатынастар болатын болса, объективтік жағы әрекет арқылы жасалатын қылмыс болады. Ішкі, яғни ниеті тікелей қасақана болуы да мүмкін, негізі абайсызда, көп жағдайда абайсызда болады. Сонымен қатар бізде қарастырылатын микробиологиялық немесе басқа да биологиялық агенттермен немесе уытты заттарменен жұмыс істеу кезіндегі экологиялық талаптарды бұзу. Яғни осыны жинау барысында немесе көму кезінде экологиялық талаптарды бұзу, оны өңдеу барысында үлкен бір залал келтіру болып саналады екен. Сонымен қатар бізде жалпы бұл тұста қарастырылатын ветеринарлық қағидаларды немесе өсімдіктердің аурулары мен зиянкестеріне қарсы күрес үшін белгіленген қағидаларды бұзу. Яғни ветеринарлық қағидалардың қандай да бір эпизодтарына таралуына, эпизотиялық ауру таралуына немесе басқа да зардаптарды әкеліп соғылуы мүмкін. Сонымен қатар бірнеше жаңағы салада қарастырылып өтті деп айттық, бұл жерде суды ластау. Суды ластау барысында, яғни қоқысты немесе оны сарқу, жер бетіндегі немесе жер асты суларын мұздақтарда ауыз сумен жабдықтау кезінде ластау, қоқыстау, сарқу немесе оларды табиғи қасиеттерін өзге де өзгерту де бұл айғақтарды дәлел келтіреді екен. Сонымен қатар біздерде 229-ші бап қарастырылған қылмыстық кодекстің, ол жерде атмосфераны ластау, экологиялық талаптарды бұзу салдарынан атмосфералықта ауаны ластау немесе оның табиғи қасіреттеріне өзге де өзгерту қарастырылады. Бұл іс-әрекеттер ірі залал келтіруменен аяқталады екен. Жалпы бұл қылмыстың нақты объектісіне келетін болсақ, атмосфераны ластау болып табылады. Жалпы объектісіне, бұл жерде жалпы объектісіне айтатын болсақ, ол заңмен қорғалатын қоғамдық қатынастар, яғни ешқандай атмосфераны ластау барысында, суды ластау барысында қарастырылмау керек екен. Әрекетіне келетін болсақ, бұл жерде тікелей әрекет арқылы жасалады, яғни оның бір факультативтік белгілеріне келетін болсақ, нақты
зардабы, уақыты, немен, заты бары қарастырылады екен. Енді ниетіне айтатын болсақ, бұл атмосфераны ластау, жалпы экологиялық қылмыстардың ниетіне келетін болсақ, тікелей қасақана және абайсызда болуы мүмкін. Абайсызданың өзіне білесіз, белгілесіздерге немқұрайлық немесе менмендікпен жасалатын қылмыстар. Сонымен бізде Қазақстан Республикасында жаңағы қызыл кітапқа енген көптеген жануарлар, құстар қарастырылған. Бұл жөнінде заңсыз аңшылық деген бабымыз бар, 237-ші бап, қылмыстық жауаптылыққа тартады. Заңсыз аң аулау, оның ішінде атыс, пневматикалық жаңағы лақтырылатын суық қаруды қолға түсіру, басқа да құрал түрлерін пайдалану, иттерді, яғни жыртқыш құстарды неменеге басқа да әрекеттерді айтарлықтай залал келтіретін болса, сол сияқты жарылғыш құралдарды пайдаланатын болса, басқа жалғыда пайдаланып үлкен яғни зардап келтіретін болса қылмыстық жауаптылыққа тартылады екен. Сонымен қатар ластау барысында, табиғатты ластау барысында өсімдіктерге немесе жануарлардың сирек кездесетін құрып кетіп баратқатын қауіпі туындап отырған тыйым салынған түрлерімен оның бөліктерімен немесе заңсыз айналысу қарастырылған. Яғни бұл тұста заңменен қорғалатын қоғамдық қатынастарды айта отырып, біздер қылмыстың тікелей, яғни тікелей жасалатын, тікелей ниетпен жасалатынын айтамыз. Қылмыстың субъектісі бұл жалпы, яғни есі дұрыс кәмелетке толған адам болады, яғни арнаулысы да, лауазымды қандай да бір қызмет атқаратын адамда да қылмыс субъектісі бола алады екен бұл қылмыстың. Сонымен қатар бізде жерді бүлдіру. Яғни жерді бүлдіру дегеніміз бұл жерді өнеркәсіптік, тұрмыстық, немесе өзге де шығындарменен, яғни немесе сол қалдықтарды, қоқысты, сол сияқты қандай да бір улы химикаттарды, тыңайтқыштарды, өсімдіктердің өсуін ынталандырғыш, немесе өзге де бір қауіпті үлкен химиялық, радиоактивтік биологиялық заттарды сақтау. Осыны пайдалану барысында көму кезінде осы заттарды жұмыс істеу қағидаларын бұзу, соның салдарынан жер улау, ластануы, яғни шаруашылық немесе өзге де қызметтердің зиянды өнімдерменен бүлдіруі, яғни егін еккен кезде оның шықпай қалуы, сол арқылы зардап шегуі, жердің бүлінуі, осындай әрекеттерді заңсыз деп танып, яғни қандай да бір зардап келетін болса, залал келетін болса, осыған аса көңіл бөліп қылмыстық жауаптылыққа қарастырылуы мүмкін. Енді жер қойнауына келетін болсақ, бұл яғни 333 бапта қарастырылған бұл қағидаларды бұзу, яғни операциялары жобалау, осыны жүргізу кезінде жер қойнауын қорғау барысында оны пайдалану қағидаларын сол сияқты барлық осының сатысында экологиялық талаптарды бұзу да қарастырылған екен. Бұл жөнінде қылмыстық жауаптылыққа тарту барысында толығыменен оның әрекеттері, яғни іс-қимылдары дәлелденеді екен жер қойнау барысында. Сонымен қатар бізде қарастырған мына орманды немесе жою немесе оны зақымдау. Қандай да бір үй маңындағы саяжай болсын, бау-бақша болсын, орман қорына келтіретін, яғни орманды зақымдау, оны өртеу барысында бізде қылмыстық жауаптылық қарастырылған. Жалпы осы тұста біз айтатын болсақ, қылмыстық құқық бұзушылықтың объектісі нақты қоғамдық қатынастар, яғни зиян шегуді айтамыз. Жаңа жоғарыда бірнеше айтылып өтті, объектісі қылмыстың кім екенін әрекет арқылы жасалатын екен, нақты ойымен жасалатыны қарастырылып өтті. Әдетте табиғатты пайдалану, яғни қоршаны, ережелерді әрекет немесе әрекетсіздікпен жасауы көрінеді. Жалпы диспозициясы осы қылмыстың бланкетті болып саналады. Енді өзінің құрылысы бойынша осы көрсетілген, жаңа жоғарыда көрсетілген қылмыстар көбіне материалды болып келеді екен. Яғни қандай да бір шығыстың болуы қарастырылады, зардаптың болуы нақты. Осы бірнеше түрлерін біз қарап өттік. Осы арқылы бірнеше қылмысты біз қысқа өттік. Негізі бұл тақырып өте күрделі, келешекте қарастырамыз деген ойдамыз. Назарларыңызға рахмет.
Келесі кездешкенше.